Түркістан облысы Түлкібас ауданында биыл екі елді мекен сапалы ауыз су жүйесіне қосылады. Аймақтағы кейбір ауылдарда су құбыры кеңес заманында салынғандықтан әбден ескірген. Соңғы жылдары ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында тозығы жеткен құбырларды ауыстыру жұмыстары басталған. Түлкібас ауданы орталықтандырылған ауыз су жүйесімен 98%-ға қамтылған. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек жалғастырады. Мыңнан аса түтіні бар Балықты ауылы ауызсумен әлдеқашан қамтылған, алайда елді мекен аумағы жылдан жылға үлкейіп келеді. Жаңа үйлер салынып, бірнеше көше түскен. Сондықтан жаз айларында су азайып, қысым төмендейді. Салдарынан биікте орналасқан үйлерді тіршілік нәрімен қамтамасыз етуге орталықтандырылған су жүйесінің күші жетпей қалады. Осы март айы полный су келсе, уже апрельден бастап бізде су деген вообще болмайды. Сондықтан біз стиралка деген нәрсені қолданамаймыз. Қыста ғана бір екі ай қолданамыз болды. Жазда шелек алып, көшемен көше жүреміз. Или флякпен. Су мәселесі өте қиын. Ауыл сыртынан жаңа ұңғыма қазылып, су тарату станциясы салынған. Мамандар жобаның іске қосылуымен үш көшедегі 254 абонент толықтай таза ауызсумен қамтылатынын айтады. Бұдан бөлек Азаттық ауылында да су құбырлары бітеліп, жаз айларында су шықпай қалады. Жауаптылар мұндағы жаңадан салынған станция 869 абонентті үздіксіз сапалы ауызсумен қамтуға қауқарлы екенін айтады. Құбырлардың бәрі ескіріп, бәрі іші бітеліп, сол су жүрмей қалды. Давлениесі жетпей қалды. Тек қана центральный көше жетеді, қалғандарына жетпей қалды. Сол мәселелерді ауыл көтеріп едік, шешімін тапты. Мына Алла қаласа суымыз кіріп жатыр. Азаттық ауылында 18 шақырым су құбыры ауыстырылып, 700 текше метр су жинайтын екі су қоймасы жасақталған. Ал биіктігі 25 метр су мұнарасының басына сағатына 50 текше метр су жинап тарататын қондырғы орнатылған. Жалпы жоба құны 400 миллион теңге. Алдағы маусым айында екі елді мекенге де таза ауыз су беріледі деп жоспарланған. Бұдан бөлек биыл тағы бірнеше елді мекеннің ауыз су құбыры ауыстырылмақ. Тағы да төрт елді мекеніміздің ауыз су құбырларын жаңарту мақсатында қайта құру жұмыстарына төрт елді мекенге қаржы, аудандық бюджеттен қаржы қарап, қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттаманы әзірлеп жатырмыз. Оның бірі Машат елді мекені, Маңбай елді мекені және Дәубаба Жабағалы елді мекендері. Жауаптылардың айтуынша 2025 жылға дейін аудандағы ауыз су жүйесі тозған, барлық елді мекендегі су құбырлары толық ауыстырылмақ. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, хабар, Түркістан облысы.